Дағы да қайырлы күн. Мен өте қатты қуаныштымын. Осы видеоны жалғастырып, YouTube-қа өтіп, менің сабағымды көріп жатқаныңызға. YouTube-тан тікелей қосылып жатқан адамдар болса, мен сіздерге фальцет техникасын үйретіп жатырмын. Бұл техниканы үйрену үшін мен сіздерге қазір мысалға ән келтірем, және ол әндегі техниканы дамытуға арналған жаттығуларды үйретем. Менімен бірге болыңыздар. Және сол баяншы блогерлар секілді менің каналыма тіркеліңіздер, лайктарыңызды басыңыздар, ұнап жатса комментарийіңізді жазып жатыңыздар. Бастайық. Мен дайындаған әнім Билли Айлиш пен Халидтің әні Lovely. Көпсілеріңіз білулеріңіз керек, бұл ән өте танымал болған. Осы әнді үйретіп жатқан болатын сіздерге, естеріңізде болса. Кәнеке көп сөйлеп созбайық, бірден іске көшейік. Бұл әнді мен фальцетпен айтып тұрмын. Фальцетті дамыту үшін сіздерге қазір айт деген нәрсені айтасыздар, жаса деген нәрсені жасайсыздар. Қырпайым сөзбен айтқанда распевка. Сіздерге арнап өте ыңғайлы, ең қоңтайлы распевканы сіздерге ұсынамын. Ең бірінші, сіздің жаныңызда 2 метр қашықтықта досыңыз отыр. Сіз ол досыңызды шақыруыңыз керек. Қандай способпен? 500 метр қашықтықта отырған адам секілді. Да, сіз, мен сізді шақырам. Алыстан, бірақ ол сіздің жаныңызда отыр. Сіз имитировать етуіңіз керек сол дауысты. Өйткені бұл дауыстың сізге беретін пайдасы өте көп. Себебі қазіргі жаттығуды мен сіздерге осы дауыспен үйретем, және сіз осы арқылы өзіңіздің фальцет техникаңызды ашасыз. Сонымен жаныңызда отырған досыңызды 500 метр қашықтықтан шақырып жатқан адамның даусымен мынандай жаттығу істейміз. Не айтқым келгенін енді түсінген боларсыздар, Сонымен, мен қалай айтам, сол айтсаңыздар болды. Ақырын, максималды ақырын, және әдемі жеткізуге тырысамыз. Дәл осылай. Енді жарты тон сайын біз көтеріліп төмен түсеміз. Тыңдап отырып, менімен қосылып отырып айтыңыздар, түсінікті ғой? Кеттік, бастаймыз. Тағы да. Керемет, тағы да. Енді сіз өзіңіз жақсы, бірге. Енді сіздің кезегіңіз. Жақсы, тағы да, бірге. Тағы да. Енді сіздің кезегіңіз. Керемет. Енді артқа. Енді сіздің кезегіңіз. Бірге айтып отырамыз. Жақсы, тағы да.
осылайша сізбен бірге, сіз менімен бірге, мен сізбен бірге фальцет техникасын аштық. Фальцет дауысымызды аштық бір сөзбен айтқан кезде, ол қандай дауыс екен? Кішкентай ақырын нәзік дауыс. Қанекей, мен до мажор гаммасын ойнаймын. Сіздер бірге А әріпімен бірге айтайық. Енді сіздің кезегіңіз. Өте керемет. Енді И әріпімен айтайық бірге. Енді сіздің кезегіңіз. Өте жақсы. Енді бұл техниканы біз әнге, тесситураға, ноталарға қойып көрейік. Жаңағы кезек-кезекпен бірге айтамыз. Lovely, Билли Айлиш пен Халидтікі. И әріпімен айтайық бірінші. Осылай қарапайым осы паузаны бірнеше рет, осы видеоны бірнеше рет паузаға қойып қайталасаңыздар болады, рұқсат беремін сіздерге. Енді сіздің кезегіңізде 1, 2, 3. Жақсы. Дәл осылай енді И әрпінен текстқа көшейік. Екінші соткаларыңызды аламыз. Ішіне Lovely текстін тауып аламыз. Қайырмасының немесе транскрипция қараймыз. Ағылшынша дұрыс оқи алмайсаңыздар. Секретик сіздерге. Так. Ал текстпен айтайық. Қарапайым, жеп-жеңіл, полетный, жеңіл дауыс. Енді сіздердің кезектеріңіз. Кеттік. Өте керемет, өте жақсы. Бұл видео сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Егер түсінбей жатқандарыңыз болса, осы видеоның астында Instagram арнамамен сілтеме жасап қойдым. Сол Instagramнан өтіп, шапкада тұрған менің WhatsApp номеріме жазсаңыздар, мен сіздерге егжейлі бастан аяқ дауыс қоюды үйретемін және сіздерге дауыс қойып бере аламын. Сол жақтан маған жазып, кез келген сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Сіз болып, біз болып қазақ контентін дамытып, сонымен қатар өзіңіздің вокалдық потенциалыңызды дамытуға мүмкіндік берейік. Әрдайым қолдау көрсетіп, тіркеліп, жазылып тұрсаңыздар, келесі видеода көріскенше құрметті достар. Сау болыңыздар.